Қайырлығын бастақ парадығарына өжімісін жалғастырат, студияда Марал Байғыра. Францияның оңтүстік шығысындағы Вар мен Альп аймағында жаңбыр толасы жауып қауіптің ең жоғарғы деңгейі жарияланды. Табиғат апатына байланысты жүздеген тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Себебі жауыннан көп мекенді су басып мыңдаған үй жарықсыз қалған. Көлік және пойыз жолдары жабылды. Қазір апат аймағында құтқару шаралары жүріп жатыр. Билік тұрғындардан төтенше жағдай қызметі өкілдерінің кеңестеріне құлақ асып барынша абай болуға шақырды. Боливияда жалпыұлттық сайлау өтетін болды. Ел парламенті осында шешім қабылдады. Депутаттар қазанның 20-сы күні өткен президенттік сайлаудың нәтижесінде заңсыз деп тапты. Президенттің міндетін атқарушы Жанин Аньес заң жобасын бүгін бекітетінін мәлімдеді. Еске сала кетейік, Боливияда қазан айында өткен президенттік сайлаудан кейін жаппай наразылық шерулері басталған. Оның соңы президент Эва Моралестің биліктен бас тартып Мексикаға қашуымен аяқталды. Себебі 2016 жылғы референдумға сай ол 4-ші мерзімге сайланбау тиіс болған. Келесі жылдан бастап Арменияда автокөліктерді кедендік рәсімдеу бойынша Еуразиялық экономикалық одақтың бірыңғай ережелері күшіне енеді. Сарапшылардың пікірінше осыған байланысты елде жұмыссыздар саны өспек. Кавказ институтының ғылыми қызметкері Гвант Микалианның айтуынша, біраз адам қолданыста болған көліктер саудасымен айналысады. Сұраныс жоғары болғандықтан бұл олардың тұрақты табыс көзі болған. Бұл шара жұмыссыздық деңгейінің өсуіне әкелуі мүмкін. Осы кәсіппен бұрыннан айналысып жүргендердің нарықта қалатын түрі бар. Ал бұл салаға енді келгендерге қиындау. Олар жаңа жұмыссыздеуге мәжбүр болады. Ресми статистикаға сүйенсек, Арменияның еңбек биржасында 60 мың адам тіркелген. Сондай қауылды аймақта өзін-өзі жұмыспен қамтыған халық бар. Шығаратын өнімдерін сатпай, өздері тұтынатындықтан оларда жұмыссыздар санатына жатқызылады. Армения үкіметі өз есебінде Евростат пен Халықаралық еңбек ұйымының осы нұсқауын ұстанады. Сол себепті елдегі жұмыссыздық деңгейі 17,7% құрап отыр. Жұмыссыздық Армения үшін қиын мәселе. Бұл тұрғыда еліміз Қазақстан, Беларусь пен Ресейден қатты артта қалған. Дегенмен соңғы 2 жылда оң үрдіс байқалып келеді. Жұмыс орындары артып, жұмыссыздық азая бастады. Бұл бірыңғай кедендік тәртіпке көшудің салдарын жұмсартады деген үміт бар. Amnesty International ұйымы Пәкістанның Лахор қаласындағы ауаның ластануына алаңдап, үкіметті шұғыл шаралар қабылдауға шақырды. Себебі 11 миллионнан астам адам тұратын шаһардағы ауаның сапасы нашарлап, тұрғындардың денсаулығына қауіп төнген. Билік болса, онымен күреспей отыр, дейді мамандар. Ал ресми дерекке жүгінсек, 2015 жылы Лахорда 310 мыңнан астам адам ауаның ластануы салдарынан көз жұмған екен. Бұл жалпы қайтыс болған адамдардың 22%-ін құрайды. АқШ билігі электронды темекіні тек 21 жастан бастап қолдануға рұқсат береді. Бұл туралы президент Дональд Трамп Ақ үйде бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесуде мәлім етті. Вашингтон осылайша вейппен байланысты өкпе ауруларының таралуына тосқауыл қоймақ. Алайда Трамп электронды темекіге толықтай тыйым салмайды. Себебі бұл мыңдаған жұмыс орнын қысқарып, миллиардтаған доллар кірістен айырады. Ал соңғы дерекке қарағанда АқШ-та электронды темекіден 39 адам қайтыс болған. Тағы 1,5 мың тұрғын ауруға шалдығыпты. Ел жаңалықтары. Маңғыстау облысында заңсыз қоқыс тасталған 194 орын анықталды. Жуырда жерсерік көмегімен өңір аумағы суретке түсірілген еді. Нәтижесінде Ақтау мен оған іргелес Мұнайлыда 90-ға жуық, ал Түпқараған ауданында 26 жабай қоқыс алаңы табылып отыр. Оларды тез арада жою үшін аймақ әкімдігі жұмысшылар мен арнайы техника бөлді. Қазір тәулігіне 20 тоннадай тұрмыстық қалдықтар арнайы орындарға тасымалданып жатыр. Тілшіміз Талғат Исламұлы сөз алады. 194 қоқыс алаңының 80-ге жуығы Ақтаудың іргесіндегі өндірістік аймақта анықталды. Біз қазір сондай орынның бірінде жүрміз. Мұнда шамамен 100-ден мың тонна тұрмыстық қатты қалдықтар жатыр. Тұрғын үй құрылыс алаңдары, мейрамханалар мен дәмханалар шиномонтаждан шыққан күл мен қоқыстың бейберекет тасталуына қадағалаудың жоқтығы себеп. Енді осының зиянын қарапайым халық көріп отыр. Ыстық күндері көтерілетін улы шаң тозаң қалаға және оған жақын тұрған елді мекендерге желмен таралуда. Мамандар тұрмыстық қатты қалдықтардың негізінен құрылыс алаңдары мен кәсіпкерлік
нысандардан шығатынын айтуда. Коммуналдық кәсіпорынға ақшасын қимайтын тұрғындар Таутөбе қоқысын өзі тасығанды тиімді көреді. Алысқа ұзамай елді мекен шетіндегі қараусыз жатқан жерлерге апарып төге салады. Енді олар тазалаумен жергілікті өкілетті органдар айналысуда. Департамент мамандары және мына жергілікті атқарушы органдардың бірлесіп 194 нүктенің бәрін аралап 100% белгілеп шықтық. Әкімдіктердің көмегімен тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. 50-ге жуық, қазіргі өзі нақты сан, 50-ге жуық нүкте тазаланды. Бірер тәулікте мұнайлымен түпқараған ауданында 20-ға тарта, ал Ақтаудың іргесіндегі 10 орын күл мен қоқыстан тазаланды. Елді мекен маңында мұндай полигондардың пайда болуына жол берген әкімдік өкілдері жауапкершілікке тартылды. Былтыр 5, биыл 3 лауазымды тұлғаға қатысты әкімшілік іс қозғалған. Экологиялық кодекстің жаңа түрі жасақталып жатыр. Егерде ол кодекс қалдынған жағдайда кез келген автокөлік газельмен келіп төк бетуге тыйым салынады. Құсаты жоқтар жаза, ол әкімшілік жаза қолданатын болады. Экология департамент тарапынан және жергілікті полиция тарапынан. Экологтары бір орында ең кемі ондаған мың тонна тұрмыстық қалдықтар жатқанын айтып дабыл қағуда. Рұқсатсыз пайда болған қоқыс полигондардың басым көпшілігін облыс орталығының маңынан көруге болады. Қала әкімдігі тазалайтын жерлер, ол мысалы айтқанда қала әкімдігіне қарасты жерлер. Яғни жеке кәсіпкердің жерлері бар, оларды жеке кәсіпкерлер өздері тазалайды. Қала аумағына 80-ден астам жер учаскесі анықтап беріп отыр бүгінгі күнге. Оның ол 2018-де ең басты хаты жолданған болатын. Содан бері қала әкімдігі тарапынан 20-дан астам жер учаскесі тазаланды. Бүгінгі күнге дейін әлі де тазалау жұмыстары жүргізілуде. Күл қоқыс жекеменшік жерде табылған жағдайда арнайы орынға тасу үшін кәсіпкерге 10 күннен 1 айға дейін уақыт беріледі. Мәселені шешуге біліктіре кіріскен өкілетті органдар жыл соңына дейін облыс аумағындағы заңсыз полигондарды түгел жоймақшы. Таяуда Қарақия, Бейнеу ауданы мен Жаңаөзеннің жері жерсерік көмегімен фотоға түсірілмек. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Александр Убекин, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Алматы облысында алдағы наурыз айында тұрмыстық қатты қалдықтарды өңдейтін екі жаңа зауыт салына бастайды. Оның техникалық экономикалық негіздемесі мен жобалық сметалық құжаттары әзір тұр. Алатау баурайындағы Алпшахар Алматының іргесіндегі іле ауданынан құрылысқа қажетті жер телімдер бөлінді. Бұл зауыттардың бірі Қазақстан Испан компаниясының қаржысымен бой көтереді. Онда жылына 100 мың тонна органикалық қалдық өңделеді. Ал күніне 19 текше метр қалдық өңдеумен айналысатын екінші кәсіпорын отандық инвесторлардың күшімен салынады. Олар тұрмыстық қатты қалдықтардан газ бен электр қуатын өндіруді жоспарлап отыр. Құрылысы бір жылдың ішінде жасап, оны енгізу жоспарланып отыр. 2020 жылдың басынан бастап, біз толыққанды жұмысты бастаймыз деген ойда бар. Мысалы, қазір Алматы облысында 1 миллионға жуық қалдықтар жинақталады. Оның 530-ы Алматы қаласының маңайынан жинақталады. Яғни бұл зауыттарға шикізат жеткілікті. Дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы бойынша туған ауылына келіп, еңбектенгісі келетін жастардың қатары артып келеді. Мысалы, Алматы облысындағы Жамбыл ауданына бір жылда 50-ден астам жас маман келіп, жұмысқа орналасыпты. Олардың басым бөлігі бюджеттік сала қызметкерлері. Ниет болса, ауылда атқарар шаруа жетерлік. Жас мамандар үйлі болып, қалаға бармай-ақ біліктіліктерін арттырып жатыр. Қаламқас Дүзелбаева ағылшын тілінің маманы. 3 жыл бұрын жоғары оқу орнын тәмамдап, дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша өзі туып өскен ауылға оралған. Тұрмыс құрып жеке отау болғасын, ол мемлекеттік бағдарлама бойынша берілетін жеңілдетілген несие алуға өтініш береді. Бұл бағдарламада ауылды жерде жұмыс жасайтын жас мамандарға қаржылай көмек қарастырылған. Осы менің жас жанұяма қомақты көмек болып, осының арқасында біз баспаналы болдық. Және де педагог мәртебесі деген заңды асыға күтудеміз. Бұл заң мыңдаған мұғалімдердің өмірін өзгертеді деп сенеміз. Ауданда мұғалімдер мен тәрбиешілердің білімін жетілдіруге де ерекше мән беріліп отыр. Мұнда біліктілікті арттыру ұлттық орталығының дәрістері де жиі өткізіліп тұрады. Ұстаз ең алдымен тәрбиеші. Біз балалармен бірге оқып, бірге көркейеміз. Олардың әр сұрағына ғылыми тұрғыдан түсінікті, әрі бала санасына қонымды етіп жауап беруге тырысамыз. Ол үшін білім керек. Біздің ауданымызда 2900-ден астам мұғалім жұмыс жасаса, соның 1852 мұғалімі осы көшпелі курстардан өтіп, осы аудан орталындағы мектептерге
жаңартылған білім беру мазмұнының қырсырын үйренді. Бұл курстар осы жағдайда өткізілу өте тиімді болды деп есептейміз. Себебі Алматыға жүру жолы да, басқа тұру жағдайы да мұғалімдерге көмек болды. Өткен жылы Жамбыл ауданына жалпы саны 51 жас маман барып, әр сала бойынша жұмысқа орналасты. Олардың дені полиция қызметкерлері, дәрігерлер мен мұғалімдер. 21 маман дипломмен ауылға бағдарламасының қаржылық қолдауына жүгініп баспаналы болды. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы облысынан. Junior Eurovision байқауын онлайн аудитория және қазылар алқасы сараптайтыны белгілі. Сарапшы топ өз шешімдерін тікелей эфирден бір күн бұрын, яғни кеше шығарып үлгерді. Бүгін көрерменнің кезегі. Қазылар алқасы 19 елдің өкілдерінен құралған топ. Оған әр қатысушы мемлекеттен 3 кәсіби музыка маманы мен 2 жас жеткіншек кіреді. Олардың дауыстары жалпы дауыстың 50% құрайды. Қалған 50% көрермендердікі. Айта кету керек, соңғы дайындық күні ешбір үзіліссіз өтті. Қатысушылар барынша кәсіби шеберліктерін көрсетуге тырысты. Зал ішіндегі болсын, шоуды сыртында экран арқылы тамашалап отырған жанкүйерлер болсын, олар әрбір қатысушыны зор қошеметке бөледі. Әсіресе қазақстандық орындаушы Ержан Максимді өте жылы қабылдады. I was really in love with his. Ержанның нөмірі шынымен де таңдай қақтырды. Бастапқыда мен ол әнге назар аудармағам. Бірақ тыңдай келе өзімді Дисней ертегілерінде жүргендей сезіндім. Бәріміз бірігіп оның әуенін орындағанымыз әлі есімде. Бишілер болсын, жалпы қойылым болсын, байқаудың көрігін қыздырып тұрған анық. Бүгін Хабар телеарнасынан сағат 21:00-де тікелей эфирде көрсетілетін ақтық кезеңді өткізіп алмаңыздар. Қазақстандық балтаңдай әнші 10-шы болып өнер көрсетеді. Ержан Максимге байқауға дейін де, кейін де Junior Eurovision.tv сайтына кіру арқылы тегін дауыс беруге болады. Джузеппе Вердидің Трубадур операсы Италиядағы ірі мәдени орданың театр маусымын ашты. Генуядағы театр Карло Феличиге бұл күні 2000 көремен жиналды. Көз тартып, көңілдер бар қойылымға қазақстандық шеберлердің де қосқан үлесі бар. Тілші тарқатады. Джузеппе Вердидің Трубадур операсы Генуяның өнерсүйер қауымы үшін ерекше тарту болды. Өйткені осыдан 28 жыл бұрын көне театр қайта жаңғыртудан өткеннен кейін дәл осы туындымен шымылдық ашқан еді. Ал бүгінгі қойылымның жөні бөлек. Себебі қазақстандық суретшілер София Тасмағанбетова мен Павел Драгуновтың қолтаңбасы бар. Это была самая наша главная цель, чтобы передать дух, атмосферу. Біздің басты мақсатымыз композитор Вердидің туындысында айтқысы келген ойын жеткізу болды. Қазан айында Қазақстанда да осы автордың Дон Карлосын көпшілікке ұсындық. Міне, Трубадурмен жалғастырып жатырмыз. Марина Бьянки сынды режиссермен жұмыс істегеніміз ұнады. Ол Вердидің барлық шығармаларымен таныс. Сондықтан біз барынша қызығушылықпен жұмыс істедік. Смена декораций. Декорация көрерменнің көз алдында ауысады. Бұл осы қойылым үшін маңызды шарт. Өйткені үзіліс болмайды. Сол себепті біз айналма шеңберін таңдап алдық. Жас декоратор суретшінің бұл Италиядағы алғашқы жұмысы. Павел Драгунов екеуі қойылымдардың толық сценографиясына жауапты. Павел ерлердің, София әйелдердің костюмін салған. Олар декорация ескізін, реквизиттерді, бутафория мен костюмдерді бейнелеп қоймай, әр кейіпкердің аксессуарларын да жіті ойластырған. It's a very beautiful show. Өте әдемі шоу болды. Әсіресе сценографиясы. Бұл ғажайып туынды. Рахмет. I think this kind of scene is quite essential. Менің ойымша қойылым Вердидің айтар ойын толық ашып берген. Керемет шоу, тамаша опера. Қойылым ерекше болды. Құрылғылардың қозғалуы, жарықтың алмасуы, опера, музыка бәрі айрықша. Маған шынында да ұнады. Әйгілі Трубадур операсы театр Карло Феличиде 1-ші желтоқсанға дейін қойылатын болады. Мерей Мұратханқызы, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Генуя, Италиядан. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арнау қосылып болсын.